Мамандықтың қай қайсысы да қадірлі, қажетті. Әр қайсысының өзіне тән ерекшеліктерімен қатар қоғам өміріне тигізер пайдасы және алар орны бар екені сөзсіз. Кез келген мамандық иесі өзінің елінің гүлденуіне үлес қосуы қажет. Бүгінде Шардара қаласының құрылғанына 50 жыл толып отыр. Осы қаланың дамуына, көркеюіне үлес қосқан құрылысшылардың еңбегі ерен. Бүгінгі хабарымызда осы салада тер төккен маман иелеріне арнайтын боламыз. Қазақ деген қабырғалы іргелі елдің тарихында еліне қызмет еткен адамдар жетерлік. Сондай қадірі артқан жандардың бірі Шардара қаласының құрметті азаматы, құрылыс саласының ардагері Есенбек Қаханов. Алғашқы еңбек жолын 1976 жылы бастады. Аптабазда жұмыс істеп, мастерден бастап өзінің біліктілігімен сол мекеменің басшысы болып қызмет атқарды. Саналы ғұмырының 42 жылын құрылысқа арнаған маман иесі. Бүгінде 3 қыз, 1 баланың әкесі, немерелерінің сүйікті атасы. Жастайынан тынымсыз жұмыс істеп, Шардара ауданында салынған қаншама тұрғын үйлердің бой көтеруіне сүбелі үлес қосты. Шардара енді қайнап жатқан үлкен еңбек майданы болатын тұғын. Оны көп созуға болады, қысқалап айтқанда. Шардара осы қазіргі 100 мың гектар суармалы алқаптарының, осы үшін мелиорацияның күшімен 100 мың гектар игерілді сол кезде сол. Бос жатқан далалар игеріліп, суармалы жерге айналып, арашайымы земля дейді ғой, сондай. Соған каналдар қазылып, сол біздің автобаздың үлесі сол қазылған каналдардың беттерін Абелисовка канал дейтін орысша, темір желізі бөтені плиталармен қаптап, астына су дала кетпеу үшін. Сол жұмыстарды плиталар біз тасығамыз. Есенбек Қаханов Қазақстан, Қызылқұм, 60 жылдық достық, Аққала, Жиделі тағы басқа сапқоздардың құрылыс жұмыстарын атқарды. Мәдениет ошақтары, мектеп, балабақша үйлерді тұрғызып, каналдар салды. Аптабазда ол кезде 400-ге жуық қарапайым жұмысшылар еңбек ететін. Есенбек Қаханов Шардара ауданында қаншама бос жатқан жерлердің игерілуіне тікелей атсалысты. Үйлердің көбісі мына КСМ дейді, комбинат, құрылыс материал комбинат. Сонша сол детальный дамов дейді ғой, үйлер қолдан бетон, желез бетоннан тұрғызылды ол кездерде. Қазірде кірпіш деген некен сияқ болатын тұғын. Төбесінен барлық плитамен жабылатын тұғын. Сол плиталардың барлық семді комбинатта істелген бұйымдарын болды, сол автобаздың күшімен тасылып, сол ел неғылды. Фундаменттің блокқа дейін бәрі қолдан неғылатын тұғын ол кезде. Автобазы енді бірінші автобазы деген екінші автобазы қосылып, екеуі бір автобаз болды ол кезде. 280-ге жақын машина болды, 350-дей 400-ге жақын адам істеді. Оның бір ремонт мастерскойының өзінде 70-80 адам істейтін тұғын. Бір ремзавод тұғын заводының өзі. Барлық резинтехнический изделиелердің, сайлингтердің, манжеттердің барлығын қолдан құятын тұғымыз ол кезде. Қазіргідей базарда сатылатын нәрсе жоқ тұғын ол кезде, барлығын қолдан істейді. Сол кездерде соның начальник эксплуатация деген болады, жаңағы транспорттарды жұмсап, соның қай жақта объектін істейтін барып қадағалап тұратын оны. Сол жұмысты істедім, кейін бас инженер болдым соның. Ол кезде сол автобаздың барлық машинасын қайта 60-70% жұмысқа шығуын қамтамасыз ететін. Жауапкершілігі үлкен болатын тұғын қазіргідей. Үлкен қажыр қайрат пен табандылықты, жоғары жауапкершілікті талап ететін осынау күрделі кәсіпті таңдаған Есенбек Қаханов өзінің нағыз майталма маманы болып қалыптасты. Қай салада болмасын жауапкершілігімен, тірлігіне тиянақтылығымен ерекшеленіп тұрады. Құрылыс майданында жүріп қаншама ауыр жұмыстарды атқара білгеннің арқасында өзінің қолтаңбасын қалдыра білді. Үлкен құрылыстарына қатыстым. Қысқалап айтқанда, ол кезде бір сондай 80 жылдарда сондай сөз болатын тұғын. Асфальт Қызылқұмский массиві деген, Қызылқұм тың игерушісі деген атақ болады тұғын. Сол біздер Қызылқұм тың игерушісінің есебіндемін деп соған мақтан тұтам. Өзі мынау осы жеткен жүз неше қанша километр шақырым жер? 120-140 километр шақырымдағы аралықтағы осы бос жатқан дала игерілді. Сол ішінде менің еңбегім бар, соның құрылысына араластым. Өзім аға буынға, өзім солардың аяғын алып, солардың көргенім, тәжірибемді жинап үлкен құрылыс майданына қатысып, 10 мыңдаған бір өгізде бір Шардара сөйдің өзінің 12 мың адам істейтін тұғын. Бір кісенің өзінің 2,5 мың адам істейтін тұғын. 3 ауқымын завод істейтін тұғын. Соның продуктісін, шығарған желіз бен продуктісін біз транспорт таситын тұғымыз.
құрылыс саласының зейнеткері Есенбек Қаханов қоғамдық жұмыстарға белсенді атсалысады. Қазіргі таңда Шардара қаласының тазалығына жауапты. Өзіне тиесілі жерлердің тазалығына мән беріп, қаланың гүлденуіне үлес қосып келеді. Әрбір адам тазалыққа мән беріп, керек емес заттарын арнайы қоқыс тастайтын орындарға тастауға міндетті. Себебі кез келген қала тұрғыны жерге қоқыс тастай берсе, қандай жерге айналатынын елестете алмайсыз. Сондықтан тазалық сақтау маңызды дейді. 2003 жылдары Шардара қаласында санитар тазалық деген сала пайда болды. Сол кездерде бұл қаланың тазалығы қолға алынып, соған сол салаға істейтін талапкерлер ізделді. Сонда сол жұмысты қолға алып, оны бір жүйеге түсіру ол өте қиын жұмыс болады. Сол кездерде біз сол жұмысты основат етіп, негізделіп, соны бір жүйеге көптеген жылдың көлемінде бір жүйеге түсірдік деп айтсам болады. Қаланың негізгі орталық бөліктерінде осы барлық қаладағы контейнерлер қойылған. Үлкен біздің Шардара көп қабатты үйлерден тұрады негізі. Соның арларына темір бетон контейнерлер қойылған, арнайы жәшіктер. Күл қоқысқа арналған, күл қоқыс дейді бұл. Тұрмыстық қалдықтар дейді, қатты тұрмыстық қалдықтар. Соларға сол күніге келіп, сол бір мезгіл график жасалынған, сол график бойынша бір мезгіл алып тұрады. Есенбек Қаханов ел үшін туған азамат. Бар саналы ғұмырын құрылыс саласына арнады. Өзінің жұмысынан ләззат алады. Қазіргі таңда зейнет жасына жетсе де қол қусырып қарап отырмай, көрген түйген тәжірибесін жас мамандарға үйретуде. Шардара қаласындағы ескі көпқабатты тұрғын үйлердің күрделі жөндеу жұмыстарына атсалысуда. Есенбек аға, осы Шардараның өсіп өркендеуіне, дамуына, гүлденуіне өзіңіздің бір үлесіңіз бар. Осы құрылыс мамандығын таңдағаныңызға өкінбейсіз бе? Жоқ, бұл бізге бұрыннан таныс сала ғой. Өзі Шымкентмелдер айтса, баяғы главрастақ системасында соның автобазында басшылық жасадым. Шардараның үлкен құрылыстарына қатысып, автобазды үлкен сөзді рөл атқарды. Осы қазіргі істеп жатқан мына кондоминиум жаңағы тұрғын үй жаңғырту бағдарламасы деп айта болады. 2011-2020 мемлекеттік бағдарлама бойынша мына Шардара қаласында мына көп қабатты тұрғын үйлер күрделі жөндеуден өтті. 2018-2017 жылы 9 үй ремонтталды, 2014 жылы 8 үй ремонтталды. Енді алғашқы еңбек етіп жатқан жылдар қиынға соқпады ма жұмыс? Жоқ, мен ол салаларда сол барлық еңбек жолым осы құрылыс арасында өстім мен. Мен маман болып келіп, 24 жасымда маман болып келгеннен бері осы ал құрылысының Шардара ауданының осы массив игерілген сол құрылысының арасында жүрдім мен. Маған ол сол мен сол саланың арасында еңбегім, енді сол саланың адамы деп естісем болады, сол маман деп. Тікелей мен құрмасам да сол саланың арасында біз істеген мекеме соған тікелей байланысты болды. Сол үшін бұл жұмыстардың барлығы бізге таныс. Осы үйлердің, сол кездегі салынған үйлердің де біздің көз алдымызда салынды көбісі. Енді Шардара қаланың бір өңірінің реңін кіріп 40 жыл тұрған үйлердің қазір қайттан жаңарып күрделі жөндеуден өтіп тағы екінші жаңағы сондай сұрап су жобасы дейді ғой, жаңағы пайдалану мерзімі ұзартылды тағы 40 жылға. Төбесі жабылып, шатырлары жаңарып, барлық подъездердің барлығы өтепленген, есіктер қойылып, кәрі жүйелерінің барлығы жаңартылып, үй қайта жаңа үй есебінде болды. Қазір халық оның игілігін көріп жатыр. Енді қазір алды көгалдандырып жатыр. Благоустройство дейді ғой, соны алды. Еліміздің қай аймағына барсақ та жаңадан салынып жатқан нысандар жетерлік. Көздің жауын алатын әсем ғимараттардың иесі құрылыс саласының өкілдері екені белгілі. Бұл сала мамандары қыстың қақыған сары аязы мен шіліңгір шілденің аптап ыстығын елеместен барын сала жұмыс істейді. Ерен еңбегінің арқасында қаншама адам жайлы тұрғын үйлерде алаңсыз ғұмыр кешуде. Шардарада құрылысшылардың өсіп өнген, құрылысшылардың қолымен салынған аудан. Бұл жерде барлығы сол құрылыстың арасында болған, соған басшылық жасаған құрылысшылардың ұрпағы ғой, қазір өсіп жатқан балдар. Жұмыс
істеймін деген адамға жұмыс бар ғой. Қазір біздің елде жұмыс істеймін деген адамға қай салада болса мүмкіншілік өте көп. Кәсіпкерлікті таңдап істеуге де болады. Мен жұмысы жоқ деген нәрсеге мен оны адам өзіне байланысты шығар. Қызығынан қиындығы басым мамандықты иеленген құрылысшылар құрметке бөлену тиіс. Олардың атқарған жұмыстары оңай емес. Бос жатқан жерге қала салып, сәулетіне сән кіргізген қарапайым маман иелері екені белгілі. Оның адамгершілігі, оның жаңағы іскерлігі, халықпен тіл табысулығы, одан кейін біреуге жанашырлығы, көршіге қамқор, ағайынға жақсы араласатын құрметті азамат енді. Сыйлы жолдастарының алдында сыйлы құрметті азамат. Қалай барлық қасиеттер ода, адамдық қасиеттердің бәрі де бар ол кісіде. Ал енді айта берсек, көп мақтана берсек те болады, енді осындай азаматтарымыз аз емес. Біздің Шардара ауданында көптеген азаматтар бар. Оның ішінде мына Есенбек Қахан өзінше бір жаратылған жігіт бұл енді. Есенбек Қахановтың төккен тері текке кеткен жоқ. Бүгінде еңбек еленіп, Шардара ауданының құрметті азаматы атағын иеленді. Жыл адамы да атанды. Шардара қаласындағы саябақтағы тақтайшада есімі алтын әріппен жазылған. Ауыл аймағын өз қолымен көтерген еңбек иелерін біз әрдайым шынайы мақтан етеміз. Жылдар өтер, бірақ осынау игілік иелерін, аптал азаматтардың есімдері, ерлік істері ширек ғасырда ғана емес, жүздеген мыңдаған жылдарға арқау боп тұрары сөзсіз. Қаланың қым-қуыт тіршілігінде тырбаңдап тірлік істеп, адал несібесін теріп жүрген қарапайым еңбек адамдарының жұмысы елеуге тұрарлық. Біріміздің еңбегімізді біріміз бағалайық. Осымен Шардара ауданына жасаған іс сапарымыз аяқталды. Амандықта жүздескенше.